Есепті кездесу кезегі Қарата аудан әкімдігінде. Абзал Әліқұлов өткен жылда атқарған жұмысын қорытындылады. Аудан аумағында орналасқан 24 елді мекенде 247 мыңнан астам тұрғын бар. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы шаһардың 4-ші аумағында қалай жүзеге асып жатыр. Тілші бейне сюжетіне зер салсақ. Былтыр аудан әкімі аппаратының қызметін қамтамасыз етуге 2 миллиардқа тең қаржы қаралған. Соның көбі санитарлық жағдайды қамтуға және елді мекендерді абаттандыруға жұмсалыпты. Сапалы ауыз су мәселесі ауданда ең өзектілердің бірі. Биыл аудан жұрттың 83,5% ауыз сумен қамтылады. Аудан аумағында ауыз сумен қамтылуды қажет ететін 6 елді мекен бар. Олар Асар 2, екінші кезегі, Бозарық саяжай, Қайнарбұлақ тұрғын алабы, Исвичеп тұрғын алабы, Сайрам тұрғын алабы, Қызылсу тұрғын алаптарының жаңа құрылыс аймақтары. Аталған елді мекендер Шымкент қаласын дамытудың 2020-2023 жылдарға арналған іс-шара жоспарына енгізілді. Электр жарығы, табиғи газ мәселесі кезең-кезеңмен шешімін тауып келеді. Былтыр жалпы құны 270 миллион теңгеге жаңа электр желісі тартылды. 9 трансформатор орнатылды. Қатаң карантиндік шаралар енгізгелі кеткен кемшіліктер де жоқ емес. Талап бұзғандарға 441 хаттама толтырылды. Нәтижесінде 28 миллион теңгеге жуық айыппұл өндірілді. Асар 2 шағын ауданында электр желілерін құрылысы 2019 жылғы бюджеттен 700 миллион теңге қарастырып жұмыстар басталған болатын. Жоба құны 1 миллиард 155 9 миллион теңге. 2023 жылы қалған қаражаттың бәрін жұмыстар атқарылып, қаражаттың бәрі қаралды. Нәтижесінде 87 км желі, 1 дана РП және 24 КТП орнатылды. Аудан әкімі жиын барысында журналистер мен әлеуметтік желілерге келіп түскен сауалдарға жауап берді. Орын алған оқулықтар бойынша тиімді тетіктер қарастырылатынын жеткізді. Гүлсанат Қалмырзақызы, Наскен Скандар, Рулан Рүстемов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.